Алматыда заңсыз құрылыс анықталды. Ол Төле би мен Достық көшесінің қиылысында салынып жатқан мейрамхана. Жергілікті тұрғындар былтырдан бері құрылыстың тоқтатуын талап етіп, олардай шулап жүр. Алайда нәтиже жоқ. Керісінше, нысан күн өткен сайын бой көтеріп келеді. Сансыз шағымдардан кейін бүгін құрылыс нысанына көшпелі сот келіп, барлық мән-жайға үңіліп қайтты. Құрылыс талаптарын сақтамай, зәулім мейрамхананы салып жатқандар жақын маңдағы тұрғындардың жанайқайына құлақ асар емес. Тұрғындар өз үйлерінің маңында мейрамхананың бой көтеруіне түбегейлі қарсы. Олар онсыз да тар жерде таң тамаша болудың қажеті жоқ деп ашулы. Даудың басы былтыр тамыз айында басталса да, осы уақытқа дейін сағызша созылып келеді. Басқа жерде мұндай бәле жоқ. Мына жақта ресторан, мына жақта ресторан, ночной клуб, ар жағымызда детская библиотека, он жанында турецкое посольство, вот это көшенің бәрі, сағыз комсомолды, біз комсомол көшесі, нағыз жастар көшесі болған. Қазір барық жақта ресторан толған. Жыл басында құрылыс және сәулет басқармасындағылар да нысанды тексере келе, оның негізсіз салынып жатқанын анықтаған. Артынша экономикалық сотқа шағым түсірген болатын. Содан бері бірнеше сот тыңдаулары өтті. Десе де құрылыс басшысы бір ретте төбе көрсетпепті. Ал көшпелі сот құрылыс жүріп жатқан жерге келіп, арнайы бас сұғуды жөн санады. У вас ГАЗ документов нет на это строительство? Нет, нет, вообще нет, да? Вообще никаких. Незаконно, без да? авторской лицензии, никаких документов нет. А сейчас обследование, что по какие были какие-то нарушения так на визуальных? Нарушения есть уже то, что два этажа настроили. Көшпелі соттың келетінін естіп білген мейрамхана кешенінің арт директоры мен адвокаты да олардың артынан жедел жетті. Олар прокурор мен сот қазысына құрылыс жұмыстарының барлығы құзырлы мекемелермен алдын ала келісілгеннен кейін жүзеге асқанын айтып ақталды. Сондай-ақ өз тараптарынан тұрғындарға ешқандай қолайсыздық танытып жатпағандарын айтады. Можете предъявить показания? Ваша честь, мне задают вопросы, как будто проходит следственное мероприятие. Келесі тыңдау аудан аралық экономикалық сотта 31 шілде күні өтпек. Оған жер комитетінің өкілдері шақырылып отыр. Өйткені сот төрешісінің ойынша мейрамхана басшылығы жер телімінің актын заңсыз алуы мүмкін екен. Рауан Оқасталап, Сағынбаев, Алматы телеарнасы.